Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Шымкентте карантин ұзартылды. Қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігерінің жаңа қаулысындағы шектеу шаралары шаһардағы эпидахуал тұрақталғанша жалғасады. Қала тұрғындары мен қонақтарына көпшілікке арналған рәсімдік іс-шаралар өткізуге тыйым салынады. 65 жастан асқан адамдардың көшеде жүруі шектеледі. Қоғамдық орындарда және қызметіне рұқсат етілген нысандарда бетпердемен жүру керек. Әлеуметтік арақашықтық және антисептик пайдалану талаптары қатаң сақталады. Үндістанда эпидемиологиялық ахуал әлі күрделі. Соңғы бір күнде 326 мыңнан астам адам вирус жұқтырып алған. Дерттен қайтыс болғандар қарасыда 4 мыңнан азаймай тұр. Дегенмен билік қатаң карантиннің арқасында індет қатты өршіген Махараштра штатында жағдай тұрақталып келеді. Нью-Делиде де вирус жұқтырғандар қарасы 40%-ке азайған, бірақ бүкіл ел аумағында ахуал жақсармай тұр. Ауруханаларда дәрі-дәрмекпен бірге вакцина да жетіспей жатыр. Базарда адам қарасы көп. Қайда барсаң да, тұрғындар әлеуметтік қашықтық сақтамайды. Бетперде тауға немқұрайлы қарайды. Індет осындайдан өршімей ме? Алтай ауданында коронавирусты жаппай жұқтыру дерегі тіркеліп, сауда орталығына ағылған тұрғындар қарасы көбейді. Себебі соңғы күндері 180 адамнан індет анықталып, елде шектеу шаралары қатаңдатылды. Адамдар тыйым ұзаққа созылама деп алаңдаулы. Тайваньда індет таралғалы вирусты 1500 адам жұқтырған. Түркияда вакцинация құжатын бере бастады. Оны елде екпенің екі дозасын қабылдаған азаматтар алады. Қазір олардың саны 10 миллионнан асады. Азаматтың аты жөні, туған жылы, куәлік нөмірі мен қай екпе салынғаны жазылады. Құжатта қауіпсіз туризм логотипі мен QR-код орналастырылды. Ал түрік елінде вакцинация құжатын қолдану жөнінде ақпарат жоқ. Дегенмен көршілес Еуропа мемлекеттеріне саяхаттап барушылардан екпе куәлігін талап ететіндігі жөнінде ақпарат жиілеп кетті. Түркия тұралап тұрған туризмді жандандыру мақсатында салада жұмыс істейтін әрбір қызметкерге екпе салдыруды көздейді. Вакциналау құжатының берілуі мен секілді адамдар үшін жақсы болды. Себебі балашағам шетелде тұрады. Оларға бару үшін қазір осы құжат керек екен. Сондықтан артық етпес. Грузияда экономикалық дағдарыс. Барлық салада баға күрт өсіп, жанармайда қымбаттаған. Бензин құны Еуропа елдеріндегі деңгейге жетіп, қарапайым халыққа ауыр тиді. Жанармай бағасының қымбаттауына не себеп? Толығырақ келесі материалымызда. Грузияда жанармай құны күрт қымбаттап, 1 литр бензин 1 долларға жеткен. Сарапшылар бұл соңғы 10 жылдықта тіркелген баға шарықтауы деп отыр. Елдегі жұмыссыздық пен адамдардың табысының азаюы ахуалды ушықтыра түскен. Мамандар жанармайдың қымбаттауына коронавирус індеті әсер етті дейді. Себебі COVID-19-дан елде инфляция шарықтап кеткен. Егер ұлттық ақшамыздың долларға шаққандағы құны төмендей берсе, баға өсе береді. Тұтынушыларға бұл ауыр дегенімен, лари құны алда әлі тағы құнсыздануы мүмкін. Өйткені індетпен байланысты дағдарыс елде бірден сезіледі. Көрші Түркияда инфляцияны сезініп жатыр. Бірақ ол мемлекет индустриалды болғандықтан дағдарысты жеңілең сара алады дейді мамандар. Ал Грузияда өңдеу кешендерінің жоқтығынан жанармайдың қымбаттауы халықтың өміріне бірден әсер еткен. Әрине, бағаның қымбаттауы жаман. Жанармай бағасының өсуі жанұя бюджетіне бірден әсер етеді. Біз бұған наразымыз. Үнемі көлікпен жүретіндіктен қаражатының біраз бөлігі жанармайға кетеді. Бағаның қымбаттағаны ауыр тиді. Менің көлігім бензин аз тұтынады. Соған қарамастан, қалтаға оңай соқпай тұр. Мамандар ел экономикасы толық қалпына келмей жанармай бағасы өсе береді деп отыр. Және алдағы екі аптада бензин тағы қымбаттайтынын айтады. Дәурен Ақашұлы, Юлия Тужилкина, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Таяу шығыста Израиль әскерінің соққысымен Хамас ұйымының зымырандық шабуылдарынан құрбан болғандар саны артты. Мамырдың 10-нан басталған қарулы қақтығыстан Газа секторында 139 адам қаза тапты. Мыңға жуық кісі жараланған. Йордан өзенінің батыс жағалауында еврей полициясымен қақтығыстан 10 шақты палестиналық көз жұмды. Ал Израильде 8 тұрғын қайтыс болған. Бүгін Хамас қозғалысы Израильдің тағы бірнеше қаласын атқылағанын мәлімдеді. Израиль күштер болса, ұйымның бірқатары жерасты бекінісімен қару жарақ қоймасын талқандаған.
Мұндай шабуылды өзге халықтың басына бермесін. Израиль ұшақтары қаламызды түні бойы бомбалады. Теңізбен құрлықтан да атқылады. Біздің тұрғын аудан бірнеше минуттың ішінде тасталқан болды. Хамас Израильмен қақтығысты тоқтатуға дайын екенін айтып, оның алғышарттарын атады. Бұл үшін Израиль Иерусалимдегі Әл-Ақса мешітінен өз күштерін әкетіп, адамдардың еркін мінәжат етуіне кедергі жасамау керек. Сонымен қатар осы шаһардағы Шейх Жаррах ауданынан палестиналықтарды күштеп көшіруді доғарып, шеру кезінде қамауға алынғандарды босатуы тиіс. Бірақ ресми Тель-Авив қозғалыстың талабына әлі жауап қайтарған жоқ. Ал соңғы ақпаратқа қарағанда Израиль күштері Газа секторындағы бірқатар халықаралық бұқаралық ақпарат құралдары орналасқан ғимаратқа соққы беріп, 15 қабатты кешен қирап қалған. Израиль әскерилері Хамас бұл ғимаратты өзінің барлау қызметі үшін пайдаланғанын айтады. Және әуеден соққы берілмес бұрын адамдар қауіпсіз жерге көшіп үлгеру үшін алдын ала ескертілгенін мәлімдеді. Қытайдың орталығы мен шығысындағы алапат құйыннан опат болғандар саны артып 12-ге жетті. Тағы 400-ден астам тұрғын жарақат алды. Торнадо алдымен Ухань қаласында көрініс беріп, 100-ден аса ғимарат бүлінген. 6 адам опат болып, 200-ден аса кісі жарақат алды. Елдің шығысындағы Суджоу қаласында ұйтқып соққан желден 6 адам қаза тауып, 21 тұрғын жарақат алған. Қазір табиғат апатының салдарымен күрес жүріп жатыр. Ал Уханьда құйыннан бөлек жаңбыр селдетіп, 200 әуе рейсі кейінге шегерілді. Теміржол вокзалы шектеулі режимде жұмыс істейді. Елдің оңтүстік аймақтарында да жауын нөсерлетіп, елді мекендерді су басты. Синоптиктер қолайсыз ауа райы дүйсенбіге дейін жалғасады деп отыр. Ресейдің Қазан қаласындағы 15-ші мектепте мина қойылғаны хабарланып, оқушылар мен мұғалімдер шұғыл эвакуацияланды. Бірақ полиция оқу орындарын дереу тексеріп, ешқандай жарылғыш зат таппаған. Қала әкімшілігі ақпараттың жалған болып шыққан хабарлады. Өткен сейсенбі күні Татарстан астанасындағы нөмір 175-ші мектепте атыс болып, 9 адам қаза тапқан еді. Олардың жетеуі оқушы. 20-дан аса адам жарақат алды. Оқиға орнына жеткен арнайы топ күдіктіні бірнеше сағаттан кейін ұстады. Ол осы мектептің түлегі болып шықты. Қазан қаласындағы қайғылы оқиғадан кейін еліміздегі полиция қызметкерлері мектептерді тексеруге кірісті. Олар білім ошақтарында қауіпсіздік талаптары қаншалықты сақталатынын анықтайды. Мәселен, мектептерде бейнебақылау камералары тұруы тиіс. Дабыл батырмасы орнатылуы керек. Одан бөлек күзет қызметін жедел шақыратын тетіктер болуы қажет. Тәртіп сақшылары келесі аптадан бастап қару жедел алдын алу шарасын бастайды. Соның аясында қару жарақ дүкендерін тексеру көзделген. Маңғыстау облысындағы Құрық ауылында ауыр операциядан кейінгі оңалту орталығы ашылды. Шалғай елді мекен тұрғындары енді алысқа сабылып еміздемейді. Мұнда жүйке жүйесі бел омыртқасы ауыратын тірек қимыл аппараты бұзылған науқастарға тегін қызмет көрсетіледі. Тек міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына өтініш беру керек. Тілшіміз Талғат Исламұлы толықтырады. Ауылда ашылған оңалту орталығының іші қаладағыдан кем емес. Операциядан кейінгі сауықтыру бөлмелерінде озық үлгідегі медициналық құрал жабдықтар тұр. Мұнда сырқат адамды электр тоғымен, сумен және тұзбен де емдейді. Тыныс алу, денені сылау, қимыл қозғалыс курстары үшін арнайы бөлмелер жабдықталған. Восстановительный процесс не менее важна самого лечения. Науқасқа емдік шарадан соң оңалту курсынан өткені маңызды. Жүрегі ауыратын, өздігімен қозғалуы қиын ауыл азаматтары Ақтауға барып емделетін. Қазір осы мәселе шешілді деуге болады. Орталықта 30-ға тарта маман жұмыс істейді. Мұндағы сауықтыру қызметін жетілдіру жоспарда бар. Сәйкесінше жаңа жұмыс орындары ашылады. Құрық ауылындағы медициналық нысан өңірлік ел игілігі үшін жобасы аясында іске қосылды. 5 қабатта жатақхана ғимаратының әзірге 2 қабаты осы мақсатқа қолданылады. Қажет қондырғыларын жеткізу, өзге аймақтардан жоғары санатты дәрігерлер шақырту, тағы басқа шығындарын жергілікті меценат көтеріпті. Алматыдан, Астанадан шақыртылып жатыр. Қазір 2 дәрігеріміз Алматыдан келді. Невропатолог пен кардиолог. Және басымдылық аудан тұрғындарына 20-дан астамы осы жергілікті тұрғындар.
кіші және орта қызметкерлер. Орталық қазір ересектерге қызмет етеді. Жеке кәсіпкерге бұл орталық 5 жыл мерзімге сенімгерлік басқаруға берілген. Айтуынша, жобаның екінші кезеңінде сырқат балаларды емдеу сауықтыруға көңіл бөлінеді. Нысан бір мезетте 250 адамды қабылдауға арналған. Алдағы уақытта 50 төсек орны сәбилер мен жеткіншектерге арналып жабдықталады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Ақмола облысында егін науқаны басталды. Дән себуге алдымен оңтүстік аудандар кірісті. Күн райы қолайлы болса, диқандар көктемгі дала жұмыстарын маусым айына дейін бітіреміз деп отыр. Жалпы аймақта биыл 4,5 миллион гектардан астам жерге дәнді дақыл егіледі. Сандықтау ауданында болған тілшіміз Дамир Беркұлының бейне материалы. Каменка ауылындағы Алексей Жерановтың серіктестігі биыл 14 мың гектар жерге дән себеді. Былтыр гектарына 30-35 центнерден өнім алған шаруа осы жылы да олжалы болудан үмітті. Ол үшін жердің бабы мен техниканың дайындығынан ештеңе аямаймын дейді. Өзі егістік алқаптарын 2 жылда бір демалдырып отырады. Ал тракторлар мен комбайндарды біртіндеп жаңартып келеді. Биыл біз шаруашылыққа 4 миллиард теңгеге жуық инвестиция салып отырмыз. Бұл өте қомақты қаражат. 24 комбайн тіркемесі бар, 5 КАМАЗ және 2 мынадай шетелдік тұқым себу кешенін сатып алдық. Мұның біреуінің өзі 700 мың доллар тұрады. Осылайша техникаларымызды жаңартып жатырмыз. Ал облыс бойынша егін себу науқанына 16 мыңнан астам техника атсалысады. Олардың 500-ы жақында ғана сатып алынған. Өнімділік өте жоғары дейді сала мамандары. Міне солар жұмыстың жедел жүруіне сеп болмақ. Оптимальный сроктарға шығамыз, ал арасы 15-ші май мен 20-ші майда. Ал енді осы 20 күннің ішінде осы егіс науқанын толықтай бітіруге жоспарлап отырмыз. Күндік нормамыз біздің күндік жоспар 230 мың гектар себу план бойынша, жоспар бойынша. Соған құдай қаласа бәрі жақсы болады деген ойдамыз. Жалпы Ақмола облысында егінмен айналысатын ірілі ұсақты 5 мыңнан аса шаруашылық бар. Олар жыл сайын егістік алқаптарын біртіндеп ұлғайтып келеді. Мәселен, биыл жаңадан егерлетін жерлер 80 мың гектарға көбейді. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24. Солтүстік қазақстандық шаруаларда көктемгі дала жұмыстарына кірісті. Биыл диқандар 4,3 миллион гектар алқапты игеруді жоспарлап отыр. Оның 3 миллионына дәнді, қалғанына майлы дақыл егіледі. Солтүстік Қазақстан облысында дала төсі дүбірге бөленді. Шаруалар соқа саймандарын сайлап, техникаларын майлап егістікке шықты. Себебі диқандар көктемнің бір күні жылға азық екенін жақсы біледі. Күзден бастап дайындалық жүріп жатыр егін егу үшін. 3,5 мың гектар зәбілігі обработка жасадық. 2 мың гектар парымыз бар. Оларды бәрін енді қазір закрытиясын жасап, дайындап, бүгінгі күні бастап жатырмыз егін егуді. Кісілер бар, семенной материал дайындалған бәрі, жанармай бәрі бар. Кеткен шығын мен төккен терді ақтайтындай өнім алу үшін бар шаруа уақытылы жүргізілуі тиіс. Сондықтан ауа-райы оң қабақ танытып тұрғанда екі ауысымдық жұмыс басталды. Влага есть. Қыста қар көп түсті. Нәтижесінде топырақтағы ылғал жеткілікті. Бұл ең маңыздысы. Бұдан бөлек өңдеу жұмыстарын дер кезінде жүргізіп отырдық. Енді биыл жақсы өнім аламыз деген үміттемін. Биыл өңірде 4 миллион 300 мың гектарға ырыс дәні себіледі. Қарақұмық алқабы екі есеге артып отыр. Облыс үшін егіс жұмыстарын жүргізуге Павлодар және Атырау мұнай химия зауыттарынан жеткізілетін 68 мың тонна көлемінде арзандатылған дизель отыны көзделген. Наурыз сәуір айларында жеткізу кестесіне сәйкес 37 мың тонна дизель отыны алынды. Және наурыз мамыр айларында осы дизель отыны үшін соңғы баға 1 литріне 172 теңгені құрады. Былтыр күзде шаруалар 4,5 миллион тоннадан астам астық жинады. Биыл диқандар осы межеден аспасақ кем түспейміз деп отыр. Жалпы өңірде ауыл шаруашылығы саласын дамытуға осы жылы 45,2 миллиард теңгеден астам қаржылай қолдау бағытталмақ. Самат Қайырденұлы, Нұргүл Ахметова, Руслан Алиев, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Қытайдың Марсқа аттанған Тяньвэнь 1 ғарыш аппараты қызыл ғаламшардың бетіне сәтті қонды. Зонд Марстың солтүстік бөлігінде утопия жазығына түсті.
аппараттың қонуы 9 минутқа созылды. Енді ол осы ауданның қыртыспедерін зерттеп, георадар арқылы су мен мұз қалдықтарын іздеу тиіс. Зерттеу жұмыстары 90 күнге созылады. Ғарыш аппараты Марсқа былтыр шілде айында ұшырылып, қызыл ғаламшарға биыл ақпан айында жеткен. Әйгілі испан суретшісі Пабло Пикассоның терезе жанында отырған әйел туындысы Нью-Йорк аукционында 103 миллион 400 мың долларға сатылды. Бәс сауда 20 минутқа созылды. 1932 жылы салынған картинада шебер ғашық болған Мария Тереза Вальтер есімді әйел бейнеленген. Пикассоның бұл картинасы 2013 жылы бәс саудаға шығарылып, ол кезде 45 миллион долларға сатылған еді. Жалпы испандық суретшінің туындылары өте қымбат бағаланады. Шебердің 5 туындысы 100 миллион доллардан аса сомаға сатылған. Әзірге айтарымыз осы, амандықта қайта жүздескенше.